Қайырлы кеш көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдоудармада Самал Нұрым. Жамбылда жан түршігерлік жол апаты болып, 6 адам қаза тапты. Toyota Alphard автокөлігі қарсы бағытқа шығып кетіп, патрульдік полиция көлігіне соқтығысқан. Салдарынан Toyota ішіндегі 8 жолаушының 4-і көз жұмды. Шкода Octavia маркалы көлігіндегі 2 полиция қызметкері де оқиға орында жан тапсырды. Марқұм болған 46 жастағы полиция капитанының 11 баласы бар. Ал аман қалған Alphard-тың жүргізушісі мен 3 жолаушы түрлі дене жарақатымен Меркау аудандық ауруханасына жеткізілді. Оқыс оқиға Меркішу Бурыл-Байтал республикалық автожолының 40-шы шақырымында болды. Облыстық полиция департаменті жол апатына қатысты қылмыстық іс қозғады. Ал Шымкентте мас жолаушы автобус жүргізушісін соққыға жықты. Салдарынан жүргізуші бірден тежегішті басып, есікке жақын тұрған әйел құлап, көз жұмды. Ресми ақпаратқа сүйенсек, оқиға мегаполистегі нөмір 148-ші бағытта қатынайтын автобуста болған. Жүргізуші қазір ауруханада жатыр. Ал күдікті ұсталып, оған қатысты қылмыстық іс қозғалды. Соңғы уақытта автобус жүргізушісін ұрып соғу дерегі жиіледі. Бір ғана мысал, Алматыда жолаушы жүргізушіге ауыр соққы жасап, есінен тандырған еді. Басқарусыз қалған автобус 3 адамды басып кетті. 4 адам ауыр жарақат алды. Апатқа себепкер болған ер адам 8 жылға сотталды. Ал осыдан бір ай бұрын ғана Астанада және Ақтауда тағы да жүргізушілер таяқтың астында қалды. Осындай жағдайлар қайталанбас үшін полицейлер қоғамдық көліктерді толықтай бейне бақылау камераларымен жабдықтап, дабыл түймесін орнатуды ұсынып отыр. Токиодан Цюрих қаласына ұшып шыққан ұшақ Астана әуежайына шұғыл қонуға мәжбүр болды. Оған себеп 50 жастағы жолаушының инсульт алуы. Бұл туралы Астана әуежайы хабарлады. Ұшақ жолаққа сәтті қонғанымен экипаж қателігінен сырғып кеткен, сондықтан апаттық құтқару жұмыстарын жүргізу үшін дабылды ескерту жарияланды. Оқыс оқиға үшін Астана әуежайы барлық рейс үшін 2 сағатқа жабылып, кешкі сағат 18:30-да қайта ашылды. Салдарынан бірқатар рейс кешікті. Кешелі бері Алматы халықаралық әуежайында да рейстер кешіп жатыр. Оған себеп әуе кемелерінің кеш келуі, резервтік ұшақтардың жетіспеушілігі мен техникалық ақаулар, дейді әуежайдың баспасөз қызметі. Мәселен, бүгін Ташкент, Ақтау, Орал, Шымкент, Қарағанды және басқа да қалаларға жоспарланған рейстер бірнеше сағатқа кешігіп ұшқан. Сондай-ақ Шымкент, Ташкент, Қостанай, Бішкектен ұшып келетін ұшақтар уақытынан кеш қонған. Жолаушылардың сөзінше, ұшып келетін сол секілді ұшып шыға рейстердің кешігуі біраз қолайсықтар туғызған. Ақмола облысында дихандар егінге орақ сала алмай отыр. Себебі толасы жауған жаңбыр күзгі жиын терімді бастауға тұсау болып тұр. Ең қиыны, екі апта ыстық болмаса шамадан тыс ылғал астықтың сапасын төмендетіп жібереді, дейді шаруалар. Әріптесім Ұмсындық Наурызбаева егін алқабына барып дихандармен тілдесті. Облыста күзгі жиын терін бірер күнде басталады. Қазір диқандар техникаларын сайлап, сақадай сай отыр. Дегенмен толасы жауған жаңбырдан астықтың құрамында ылғал көп. Егін әлі күнге дейін піспеген. Өсіп тұрған бидайдың дәндері жасыл, сабағы тік, топырақ әлі езіліп жатыр. Көктемнен бері бел жазбай еңбек еткен диқандар дақылды дер кезінде жинай алмайтын болдық, деп пұшайман күйде. Ылғалдың көп болғаны өскен уақытта ол жақсы бізге. Бірақ қазіргі жаз бойы ылғал болғаннан кейін күзгі уақытта ылғал аз болған дұрыс, уборка уақытында. Бізге кішкене қиындық туғызады. Су тиген өнім шіріп кетпеу үшін оны тез арада жинап алған жөн. Сондықтан үкімет күзгі дала жұмыстарын кешеуілдетпеу үшін елдегі шаруаларға арзан бағада 64 мың тонна дизель отынын жөнелтті. Егін науқан аяқталғанша тағы 355 мың тонна жеткізіледі. Оның үстіне биыл көктемгі және күзгі дала жұмыстары үшін 580 миллиард теңге бөлінді. Алайда қазір шаруалар ақшаға емес, ауа райына байлаулы болып тұр. Ыстық керек қазір. Кем дегенде бір екі жұмалық 10 күндік ыстық керек болып тұр. Қазіргі жауын сапасына әсер етеді. Енді жауын тоқтамай жауа беретін болса, ол піспейді. Піспегесін оның сапасы 3-ші класс емес, 4-ші класс, 5-ші класқа түсіп қалуға жау емес.
Биыл өңір диқандары 5 миллион 400 мың гектар алқапқа дән салды. Күзгі дала жұмыстарына 16 мыңнан астам техника жұмылдырылмақ. Еңбегім еш кетпесе екен деген диқандар күн ашылса егінді. Бір айда жинап аламыз деп тас түйін дайын отыр. Омсындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы. Ақтөбе қаласының халқы болса, жіңішке өзенін шөп шаламнан тазартып, арнасын кеңейтіп беруді сұрап отыр. Өйткені жағалауға жақын орналасқан тұрғын үйлер жыл сайын суға кетеді. Соңғы 2 жылда бұл маңдағы 100-ден астам баспанаға су кірген. Тұрғындардың талап орындалама, Жақсыбек Кемал анықтап көрді. Бұл өзен қаланы қақ жарып өтеді. Жағалауында халық тығыз орналасқан. Тұрғындар әр көктем сайын суға кететіндерін айтады. Олар өз күштерімен жағалауды бірнеше мәрте бекіткен, алайда одан нәтиже болмай тұр. Қазір өзеннің суы аз, оның өзі қалың өскен қамыстан көрінбейді, алайда көктем сайын су арнасынан асып, жағалаудағы тұрғындарды әбігерге салады. Былтыр бұл жердегі 100 баспана бөлінді, биыл тағы 10-ға жуығы су астында қалды. Көктемде тұрғындар күн түн демей жағалауды бекіткен. Судың деңгейі басылмай, біздер ешқандай біздер спокойно отыру деген ондай жоқ бізде. Су күзету біздің неміз. Көктем неше күн болады бізде, тем более батыс жақта бізде көктем ұзақ болады ғой. Сол уақытқа дейін біздер ұйықтамаймыз. Тұрғындар бұл жағдай жыл сайын қайталанатынын айтады. Бұған дейін жағалауды бекітеу жұмыстары жүргізілген, алайда одан нәтиже аз. Қауіп сейілмегендіктен тұрғындар қала билігінен көмек сұрап отыр. Көктем сайын біз су келген сайын қорқып отырамыз, иә, сол бәрі жақындап келіп. Айтыр талаптар жұртшылық жиналып нетеміз, бірақ енді қаншалықты неткенменде судың аты су, тілсіз жау дейді. Бұны енді қалайда осыны ана бізге келіп тұрған өзенді жақсылап тазалау керек, оны тереңдетіп қазу керек па, әлі болмаса. Жіңішке өзенінің арнасын кеңейту жұмыстары жүргізілмей, мәселенің толық шешілмейтінін жауапты мекеме өкілдері де мойындап отыр. Сондықтан жағалауды бекіту жұмыстары қолға алынбақ. Ол үшін бюджеттен 34 миллион теңге бөлінген. Мемлекеттік сатып алу конкурсы ұйымдастырылып жатыр. Соның ішінде мына оболовка дейді ғой, үйінділерді үй жұмыстары. Ұзақтығы, қашықтығы 900 метрді құрайды. Мына Жеңіс көпірінен Рысқұлова көпіріне дейін, сосын Рысқұлова көпірінен темір жолға дейінгі аймақтар үйінділер үйлетін болады. Сонымен қатар ішіндегі ағаштар, талдар сол алынатын болады. Бұл жұмыстар жыл соңына дейін аяқталуы тиіс. Олай болмаған жағдайда алдағы көктемде тұрғындардың қайтадан өзен суымен алысуларына тура келеді. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе. Ал Канадада Монреаль қаласының көшелері кенеттен өзенге айналды. Қалада су құбыры жарылған, 100 шақты баспананы су басқан, құбырдың жарылуы 12 мыңдай адам тұратын ауданға қолайсыздық әкелді. Апатқа байланысты негізгі көлік жолдары жабылды. Қазір қаланы судан тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Түркияда орман өрті кезінде 3,5 мың адам қауіпсіз жерге көшірілді. Лапылдаған жалын тұрғын үйлерге жеткен. Тілсіз жау елдің Измир, Айдын, Болу, Мұғла және Маниса тәрізді 5 провинциясын шарпады. Өрті сөндіруге 4 мыңнан астам маман, 1200 дана техника тартылған. Екпінді жел жалында ауыздықтауға кедергі келтіріп жатыр. Измирде от бейсенбінің кешінде басталды. Орман шаруашылығы министрлігінің мәліметінше, өрттің тұтануына табиғат аясына демалуға шыққан 3 адам кінәлі. Қазір олардың аты жөні анықталып жатыр. Газа секторындағы атысты тоқтату туралы Дохада өткен келісі сәтті болған сыңайлы. Израиль мен Хамас арасында оқ атуды тоқтату туралы келісім келесі аптада жасалуы ықтимал. Қатар астанасындағы 2 күнді келісіден кейін ақш пен оның одақтастары осылай деп мәлімдеп отыр. Ақпараты америкалық CNN телеарнасы жариялады. Жиында қарсыласқан тараптарға жаңа ұсыныс жасалған. Мақсат Израиль мен Хамас арасындағы келіспеушілікті жою. Алайда BBC-дің мәліметінше Хамас өкілдерінің бірі келіссөзде ілгерілеушілік болмағанын алға тартқан. Енді тараптар келесі аптада Мысыр астанасы Каирде тағы да бас қоспақ. Елге оралайық. АЭС оңтүстік өңірде бой көтерсе, ең алдымен қарапайым халық ұтады. Сала маманының пікірі осындай. Айтуынша, электр энергиясын тұтынатын ел тұрғындарының 60% оңтүстік өңірлерде шоғырланған. Қазір бұл аймақтарда электр энергиясының тапшылығы сезіледі. Әсіресе тоқты көп қолданатын таңғы және кешкі уақыттарда қуат қоры күрт азаяды. Сондықтан электр энергиясын көршісі елдерден сатып алуға мәжбүрміз. Бұл бағаға әсер етіп, тұтынушылардың қалтасы салмақ салат, дейді Данияр Жансейітов. Оңтүстікте орналасқан АЭС-тен
өндірілген электр қуатын жаңа қалалар мен ауылды мекендерге жеткізу жағы тағы да тиімді. Неге? Себебі қуат көзін тұтынушыға не ғұрлым жағын орналасса, сол ғұрлым бізде электр қуатын электр сымдарында жоғалту коэффициенті сол ғұрлым аз болады. Кез келген қазақстандық мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бір күндік жеке мобилографы бола алады. Президенттің баспасөз қызметі креативті жастар үшін арнайы байқау жариялады. Бәсі биік бәсекенің шарттары қандай? Ая Мүтәлі айтсын. Қытай президенті соңғы 2 жылда Қазақстанға осымен 2-ші рет келіп отыр. Дәл осылай президенттің жанында жүріп, жұмыс істегіңіз келе ме? Журналист емес? Мобилограф ретінде. Ендеше сіз үшін тамаша мүмкіндік. Байқау шарттары былай. Қатысушылар 8-13 қыркүйек аралығында өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары туралы креативті промо ролик түсіру қажет. Оны TikTok, Instagram посты және WhatsApp статус арқылы жариялау шарт. Бұл ретте міндетті түрде Nomad James Fest хэштегті қолдану керек. Бұл түркі мәдениеттің кеңінен дәріптейтін маңызды іс-шара. Оған әлемнің 90-ға жуық мемлекетінен 2000-нан астам спортшы қатысады. Сондықтан бұл бәсекенің бәсі биік. Ал ең креативті бейнероликтің авторы президенттің бір күндік мобилографы болған мүмкіндік алады. Әрі смартфонмен 1 миллион теңге ақшалай сыйлық беріледі. Өзгеде 200-ге жуық қатысушыға да арнайы сый-сияпат бар. Бейнероликтері 1-ші қыркүйекке дейін қабылданады, ал жеңімпаз 9-ші қыркүйек күні анықталады. Негізгі шығыстар есепке алынады. Атаулы әлеуметтік көмек көрсетудің жаңа тәсілдері әзірленді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, көмекке мұқтаж үміткерлердің негізгі шығыстарын есепке алу және дәлелдігін айқындау тетігін пысықтап жатыр. Жауаптылардың айтуынша, өтініш берген азаматтарға олардың кірістері мен шығыстарын тексеруге келісім алу үшін SMS хабарлама жіберіледі. Нақтырақ айтсақ, жылжымалы немесе жылжымайтын мүлікті сатып алуға, оқу ақысы, қосымша білім алуға, демалыс пен ойын сауыққа, сауықтыруға, жиһаз, тұрмыстық техника заттарын сатып алуға, кредиттерді өтеу және басқа да шығыстарды қарастыру жоспарланып отыр. Айта кету керек, атаулы әлеуметтік көмек көрсетуге биыл бюджеттен 61 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Халықаралық аз қазақ түрік университеті тасқыннан зардап шеккен түлектер үшін қосымша 50 білім грантын бөлді. Бұл туралы оқу орнының Астанада өткен өкілетті кеңесінің 77-ші отырысында белгілі болды. Бакалавр және магистратурада білім алғысы келетін қазақстандықтар үшін университет жыл сайын 500 квота бөледі. Сел апатында зардап шеккен аймақтарға да арнайы квота бөлініп отыр. Бұның барлығы жалпы осы бауырлас елдерге ортақ оқу орнының еліміздегі жағдайларға бейжай қарамайтынын көрсетеді. Жалпы қазақ түрік университеті біздің интеграцияның бастауында тұр деп айтуға болады. Түріктайым бастамасы түріктілдес халықтардың бірлігін арттыратынына күмән жоқ, ол арқылы мәдениеттеріміз, тарихымыз бен дәстүрлеріміз үндесе түсетіні анық. Қазақстан мен Түркия бірін-бірі бауыр санайды. Бізге де бүгін су тасқынынан зардап шеккен талапкерлер үшін қосымша білім гранттарын бөліп, оларды қолдап отырмыз. Осы жылдың алғашқы 6 айында мемлекеттік шекараны заңсыз кесіп өтудің 240 дерегі тіркеліп, 94 адам жауапқа тартылды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің мәліметінше 20 мыңнан аса адам көші-қон заңнамасын бұзған. Жалпы сомасы 7 миллиард теңгеден аса валютаны шетел асырудың 780 дерегі анықталған. Мұның барлығы қалтқысыз еңбек етіп жүрген шекарашылардың еңбегі. Бүгінде шекарамызда 100-ден аса өткізу пункті жұмыс істейді, оның ішінде авиациялық, теңіз, өзен, теміржол, автомобиль сияқты түрлері бар. Күн сайын 10 мыңға жуық сарбаз жауынгершілік кезекшілікке шығады. Граждан Пакистана, Бангладеша. Көршілес елдерді айтпағанда Пакистан, Ауғанстан, Бангладеш республикаларының азаматтары мемлекеттік шекараны жиі бұзады. Олардың мақсаты Қазақстан арқылы Еуропа елдеріне шығу. Мәселен, қазір қазақ-қырғыз шекарасын заңсыз кескен 8 пакистандық азаматқа қатысты тергеп-тексеру шаралары жүріп жатыр. Шекара аймағына келу тәртібін бұзған 250-ден аса шетелдік әкімшілік жазаға тартылды.
18 тамыз шегара қызметінің құрылғанына 32 жыл. Осыған орай Алматы облысының Кеген ауданында шегара бекеті ашылды. Онда шегара шебінде жүрген қызметкерлердің уақытша тұруына барлық жағдай жасалған. Әр модульдік кешенге аудандық бюджеттен 8 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Алдағы уақытта барлық шегара бөлімшесінің аумағында дәл осындай кешеннің 8-і қойылмақ. Аманжол шекара бөлімшесінің алыста орналасқан аймағына шекара нарядтарын жіберуген кезінде осы жерге келіп демалып, мақсаттарды өзіне қойған бұйрықтарды жақсы орындау үшін осы орнатылып отыр. 10-нан 12 адамға дейін жібере аламыз бұл жерге. Көктемнің басталғанынан күздің аяқталған айына дейін. Ертең, яғни 18 тамыз ел тыныштығы үшін күні-түні күзетте тұрған шегарашылар күні. Мереке қарсаңында бүгін ел ордада барлық уақыттағы шегарашылар ескерткішіне гүл шоқтар қойылды. Сондай-ақ ұлттық әскери патриоттық орталығында шегарашыларға арналған бұрыш ашылды. Мұнда шегара қызметіне қатысты экспозициялар, құнды құжаттар мен батыр қолбасшылар туралы деректер бар. Айта өтейік, 1992 жылдың тамызында Қазақстан президентінің жарлығымен шегара әскері құрылды. Содан бері олар елдің аумақтық тұтастығы мен егемендігін сақтауда абыройлы қызмет атқарып келеді. Бізде шегарашылар күніге 15-20 километр жаймен жүретті. Спорт жағынан жақсы болу керек. Бізде шығарышымды қазір өтті. Ар заставада бізде, мысалы, 40 адам. Заставада 19 наряд болады. Ар сағаттан 8, сағаттан 6 сағаттан күніге наряд түсеміз. Қазақстан мемлекетінің шекарасын күзету үшін біздің әр адамның, әр азаматтың, Қазақстан азаматының міндеті ғой деп ойлаймын. Өйткені бірінші неден басталады мемлекеттік? Шекарадан басталады. Шекараны күзету міндетті түрде керек ол. Теңізде болсын, құрлықта болсын, әуеде болсын. Бүгін Алматыда парламент сенатының шахмат бойынша Сенат Open ашық кубогының жартылай финалы өтті. Оған барлық облыс пен республикалық маңызы бар қалалардың мәслихат депутаттары, облыстық және қалалық қоғамдық кеңестердің мүшелері және бақ өкілдері қатысты. Жартылай финалда Алматы қаласының Жетісу, Абай, Шығыс Қазақстан, Алматы облыстарының іріктеу кезеңінен өткен 100-ден аса шахмат әуесқойы бақ сынады. Рапид қорытындысы бойынша Шығыс өңірінің 25 өкілі финалға шықты. Соңғы ойын тамыз айының соңында Астанада өтеді. Шахмат деген интеллектуалды ойын ғой. Бұл шараға депутаттардың қатысып жатқанында өте дұрыс деп есептеймін. Өйткені жан-жақтан депутаттар келіп, мына жерде бір-бірімізбен танысып, пікір алмасып, ой бөлісіп, тәжірибе алмасып жатырмыз. Сол жағынан бұндай шаралардың өткені дұрыс деп ойлаймын. Жазғы демалысты пайдаланып, ел аралайтын жиһанкездердің көбі Бельгия астанасы Брюссельге жиналып жатыр. Қаланың басты алаңындағы гүлден төселген кілемді көру үшін. Екі жылда бір рет жайылатын кілемнің биылғы ою өрнегі мен мазмұны да ерекше. Көздің жауын алатын жауһарды көппен бірге әріптесім Нұрсұлу Қасым да тамашалаған болатын. Брюссельдің басты алаңына кілем жылда бегониядан төселетін. Биыл аптап ыстық пен нөсерлі жауынға шыдас береді деп ұйымдастырушылар ірі жапырақты нарғыз гүлді пайдаланған. Ұзындығы 77, ені 24 метр болатын алып кілемді төсеу үшін 130 ерікті жұмылдырылған. Бұрын кілемнің суреті бір мемлекетке, аймаққа немесе мерейтойға арналып салынатын. Бұл жолы бельгиялық суретшінің ғимараттардың сыртына салатын суретін алып, соны кілемнің бетіне түсірді. Жаңа стиль, жаңашылдық болсын дедік. 2000 шаршы метр жерге кілем төсеуге 500 мың нарғыз гүл жұмсалған. Көркі алыстан-ақ көздің жауын алады. Қош иісті жасыл желекті көруге келгендерде есеп жоқ. Еңбектеген баладан еңкеген қартқа дейін көркем туындыға тамсанып жүр. Сұлулықты 8 евро төлеп жоғарыдан, яғни қалалық әкімдіктің мына балконынан да тамашалауға болады. Гүлдер ыстықтан солып басылып қалмас үшін флористер жиі суарып отыр. Мен Бельгияға осы кілемді көру үшін Үндістаннан арнайы келдім. Түрлі түсті гүлдер сондай әдемі, кәдімгі кілемді жайып тастағандай. Мен де осы сұлулықты көруге Румыниядан келдім. Биыл жаңа заман стилінде жасалыпты. Бұл асқан төзімділікті, ерен еңбекті талап ететін жұмыс қой. Осы ғажайыпты көрген мен бақыттымын. Нарғыз гүлден жасалған бельгиялық кілемді көпшілік тек 4 күн ғана тамашалайды. Онан соң суреті ашық хаттар мен күнтізбелерге басылып, алдағы 2 жылда Брюссельдің басты символы болады. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Брюссель.
Сенбілік ақпарат легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті, мәнді болсын. Аман болыңыздар.